Ассалаумағалейкум қазақ елі. Міне бүгін біз мына жерге 20 панельден 10 киловаттық станция орналастырдық. Бірақ бұл жерде болашақта және мына жаққа 20 панель түседі. Сол себепті біз 20 киловаттық DE компаниясының инверторын орналастырдық. Панельдерімізге келетін болсақ, бұл жерде Longi компаниясының 580 ваттық панельдер, двухсторонный. Қалай орнатқанымызды қазір көрсетейін. Жалпы уклон 30 градус. Өте әдемі, 10 киловатт таза беріп тұр. Осындай темірмен орналастырып, каркас жасып, 3 күнде орнатып бітірдік. Темірлерін краскілеп, қозғалмайды, желіге мощный тұр. Панельдердің негізінде біз болтпен қатырдық. Арасына ашып, әрі желіге жақсы кедергі болмай өтетіндей. Инверторымыз міне 20 киловаттық DE инверторы. Осындай щиток қойдық автоматтармен. Кабельдер қазірше 4 стринг, 1 стрингін қолдандық, 1 MPPT запаста тұр. Құдай қаласа мына жерге 10 киловаттық панельдер қойсақ, дәл осындай системамен біз Шымкент қаласынан Синергия компаниясы хабарлассаңыздар болады. Осындай Қазақстан кез келген жеріне орналастырып құрып беретін боламыз. Құдай қаласа мына документтері бір аптада бітеді. Сосын үкіметке сатып отырасыз артығын. Өзіңізде расход көп болатын болса, өзіңізге де қолдана бересіз. Бұл 5 аккумуляторный система. Рахмет, хабарласыңыздар. 9-210-23 киловатт. 10-50 киловатт. Қазір сағат 12 жарым болды почти. Онда 52. Көрдіңіз ба? Күннің ровно кезінде осылай беріп отырады. Бұл жерде запаспен да панель. Панель запаспен. Негізі 18 панель қояды көбісі. Біз 20 панель қоямыз запасымен. Инвертор 20 киловаттық. Болашақта және 20 панель қоятын болсаңыз. Ниет бар. 20 киловатт ұрып отырады. Чөйчік бітеді осыны құдай қаласа. Тек сойып алып алсаңыз. Мына жақ кішкене тура келмейді.